Кеше түске таман басталған хақ түтек боран салдарынан облыста 5 адам адасып, іздеу жарияланды. Абырой болғанда олардың үшеуі таңға дейін аман-есен табылды. Қалған екеуін түс ауа ауылға жеткізді. Оларға медициналық көмек қажет болмады. Жалпы облыста ауа райына байланысты әлі де барлық бағыттағы тасжолдар жабық. Қазгидромет мамандары 24 ақпанға да дауылды ескерту жариялаған. Кеше, яғни 23 ақпан күні боран салдарынан күндізгі 11:30-дан бастап барлық бағыттағы тас жолдар жабылған. Алайда төтінше жағдайлар департаменті мамандарының хабарламасын елемеген жандар да көп болыпты. Кеше 145 адам қар құрсауынан шығарылса, 166 өңір тұрғыны үйіне жете алмай жылыту пункттеріне түнеген. 22 ақпан күні орайы бұзылып, боран болатыны жайлы барлық облыс тұрғынына хабарлама жіберілді. Алайда мамандардың ескертуіне мән бермейтіндер көп. Кеше орайының бұзылуына байланысты жедел штаб құрылды. Оған құтқарушылар, полицейлер, әкімдік өкілдері және қазавтожол мамандары кірді. Бір күнде құтқару қызметіне 3600 қоңырау түсті. Ақтүтек боран салдарынан облыстың 5 адамы адасып кетті. Олардың үшеуі аман-есен таңға дейін табылды. Екі адамды тек түс ауа ғана ауылға жеткізді. Төтінше жағдайлар мамандарының сөзінше, олар Есіл ауданы Амангелді ауылының тұрғындары. Бақташылар 23 ақпан күні сағат 16:00-де табынның артынан шығып адасып кеткен. Абырой болғанда қолдарында ұялы телефондары бар екен. Байланысқа шығып отырған. Солардың айтуымен малшыларды қорықшылар орманның ішінен тапты. Адасып кеткен екеуді іздеу үшін 40-тан астам адам жұмылдырылды. Боранда жоғалып кеткендердің үшеуі Есіл ауданынан, біреуі Тайынша, тағы біреуі Аққайың ауданының тұрғыны, біреу 2003 жылғы жас өспірім, Есіл ауданы Явлинка ауылының тұрғыны, сағат 11-де атқа мініп ауыл сыртына шығып кеткен екен. Әкесі сағат 6 кезінде жоғалғанын айтып көмек сұрады. Жас өспірім түнгі 1:29 минут кеткенде Явлинкадан 4 шақырым жерден табылды. Және Власовка ауылының 1971 жылғы азаматы да адасып кетіп, іздестіру жұмыстарының арқасында отбасымен қауышты. Аман-есен үйіне оралған үшінші азаматтың бірі Тайынша ауданы Сүгірбай ауылының бақташысы. Таңғы 8-де табын артынан шығып, кешке дейін үйіне оралмаған. Тек түн уақытында жұмыс берушісіне хабарласып, өзінің адасып кеткендігін және қай жерде екенін айтыпты. Алайда қатты боран салдарынан мамандар оның тұрған орнына жете алмаған. Кейін бақташы бүгін таңғы 8:45 кеткенде өзі үйіне оралыпты. Төтінше жағдайлар департаменті мамандарының сөзінше, облыс тұрғындарының көбісі дауылды ескертулерге мән бермейді. Салдарынан қар құрсауында қалып, үйлеріне жете алмай қалады. Әрбір хабарламаға мән беру керек. Құтқару қызметі оны тұрғындар үшін жібереді. Кеше өзімнің таныстарымда Булаев қаласына барар жолда үйлеріне жете алмай қалды. Себебі барлық тас жолды қар басып қалған. Әрбір дауылды ескертуге бей-жай қарауға болмайды. Себебі жауапты мамандар оны жайдан жай жібермейді ғой. Барлық жүргізушілерге сақ болыңыздар деген келеді. Сонымен қатар облыстың 9 аудандағы 18 елді мекенде электр қуаты сөніп қалған. Ол ауылдарда 4000-нан астам адам тұрады екен. Мамандар төтінше жағдайдың алдын алу үшін жұмыс істеп жатыр. Айта кетейік, қазіргі уақытта ауа райына байланысты әлі де барлық бағыттағы жолдар жабық. Жансая Қайыпова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.